Бүгін жасларымыз өзлерінің беккем ерік ұқрарлығы менен өз жойбарларын әмелге асыруда алдағы қатарлардан орын алып, жетекшілік етіп кетір. Мақсетлі режелер жетегінде алға қарай талпынған жасларымыздың бірі Мирбектің автомобиллерге болған айрықша ұқласы менен қызығушылығы оны жас сплерменге айландырды. Яғни, автомобиллерді өзгеше көрініске келтіріп, қаридардың талабына сай безеу беру жұмыслары оның жүді жақсы көріп орынлайтын талапларының біріне айланды. Құрылыс тарауында дәслепкі минет жолын басылағанлығы менен де ол өзі қызыққан хоббиінен ұзақласып кете алмады. Коммерциялық банклердің бірінен жеңілетілген кредит алып, автомашиналарға қызмет көрсетуші Нукус автотунинг шақапшасын ашты. Қазіргі уақытта бұл шақапша қапталынан автомобильлер үшін керек болатын аусық бөлеклер дүканы да шүлкемлестірілген. Көп санлы замаласыларымыздың талабын қанатландыруда бұл орын әмеше қаридарлары менен толы. Себебі автомобиль басқарушыларының нәзік талғамы да ұнабатқа алынып, автомашинаңыз көздің жауын алғандай бүткілі жаңаша түске енеді. Менің тикарғы қасыпым құрылысшы Қарылпақ мемлекеттік университетінің техника факультеті құрылыс бөлімін тамамладым. Автомашиналарға қызығушылығым себепті мені жас сплерменге айландырды. Қазіргі уақытта білесіз, сплерменге деген ітібар жүді күшілі. Соның менен бірге коммерциялық банклердің бірінің көп мұғдарда кірей ажатып алдым. Пайтақтымыз Нөкіс қаласынан автомашиналарға безек беру һәм ислеу жұмыслары бойынша шақапшасын аштым. Соның менен бірге айтып өтетін болсам, өзім қатары теңдас жасларды жұмыспен, банкілікпен тәмейледім. Қазіргі уақытта жұмысларым жүді жақсы. Алдымызға қойған режелеріміз бар, Құда қалесе, Нөкіс қаласынан Құда қалесе және бір шақапшасын ашып, жасларды жұмыспен, банкілікпен тәмейлеп алдымызға реже етіп қойғанбыз. Тұрмысымыздың ажалмас бөлегіне айланған гүзалық салонларына жұмысымыз жиі-жиі түскеніндей, өзіміз ниет етіп алған көлігімізге безеу беріп, бізге зауық бағышлауда бұл шақапшаның орны айрықша дейді қаридарлардың бірі бізбенен сәубетінде. Демек, халыққа сапалы қызмет көрсетіп кеатырған қаһарманымыз өзі жас болуына қарамастан шаққанлығы, ұхыбы менен көпшіліктің кеулінен шығып үлгерген. Ітібарлы тарепі сонда заманласымыз жұмыссыз жүрген бір қанша жастардың бәндлігін тәмейлеп, елімізде жұмыссыздық санының кемеюіне де өз үлесін қосып атыр. Егер инсан мақсет тілектерін әмелге асыру үшін жан тәні менен әрекет етер екен, әмеше ол үшін ымканиятлар есігі ашылады. Заманласымыздың хоббиі өз сплерменлігін жолға қоюына себепші болуы тұсынан емес. Өйткені ол бар ынтасы менен қалеулеріне ерсу үшін ұмтылды, һәм бүгіннің қаһарманы жас сплерменге айланды.